Түркістан облысы Қазығұрт ауданында 5 бірдей ауыл су астында қалды. Түні бойы әбігерге түскен тұрғындардың мал мүлкі мен қора жайлары тіпті кейбірінің баспанасын су шайып кеткен. Апат болған аудандарда арнайы техникалардың көмегімен су сору жұмыстары жүргізілді. Ағысы қатты селден жүректері шайылып қалған жұрт дүние мүлкінің шығынын кім өтеп береді деп алаңдап отыр. Әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан аймақтағы жағдайды көріп қайтты. Нөсір жауыннан кейінгі селдің салдарынан жапа шеккен үйдің бірі Қақпақ ауылдық округіндегі Заңғар елді мекенінде. Үй иесінің айтуынша су деңгейі 1,5 метрге дейін көтерілген. Ал үй ішінде су тізеден асады. Көріп тұрғандарыңыздай, мұнда үйдің іргесі сөгіліп, шатыры жерге құлаған. Сондай-ақ жиһаз бен төсек орынды су шайып жарамсыз еткен. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Нөсір кезінде сайсалаға жиылған су мен өзен арнасынан тасып ауылдарға лап қойды. Үй иесі Гүлсім Пушанова жан сауғалап туыстарының үйін паналағанын айтады. Әбден қорқып, абдырап қалған жан үйдің құжаттарын ғана алып үлгерген. Алайда қора қопсысы мен үйі су астында қалды. Ауладағы көлік те жарамсыз күйді. Кішкентай балам шырылдап келді. Мама, малхана іші суға толып қалды ғой, сиырларды неғыламыз. Сиырларды айдап шығардық. Үйге кірсем, аяқ шешетін жерге су көтеріліп жатыр да. Есік ташсам ашылмайды ана есік. Сүйтіп терезеден түстік баламыз екеуміз. Терезеден түсіп баламды көміп жатыр ғой су. Қолымнан ұстап алдым да бітеп шықтым өзім жүзіп. Одан бөлек Сарапқана, Қызылқия, Қарабау және Жіңішке ауылдарындағы тұрғын үйлердің көбіне үй ауласына дейін су кірді. Мұндағы халық бір-біріне көмектесіп қол ұшын созуда. Тұрғындар арық атыздарды жылда тазалап тұратынын айтады, бірақ тасқынға тосқауыл қоюға шама келмеді дейді. Қақпақ өзені таси бастады. Сайсайдан сулар ағып. Сосын да төмендегі елді мекендер білеміз өз су басатын жерлерді. Сол тұрғындарды хабарландырып бердік. Үйлердің дәкімдіктерді алып шықсын деп. Мал қораны малдарды алып шығыңдар деп. Сонымен алып шықты. Кеше өте қатты жауды ғой жаңбыр. Мұндай болған емес еді. Толассыз жауған жаңбырдың салдарынан келген шығынды есептеу үшін арнайы жұмыс тобы құрылды. Табиғи апаттан 5 елді мекенде 53 үйдің ауласына су кірді. 18 баспана жарамсыз деп танылып, 44 қоражай құлады. 300-ден аса мал шығыны тіркелді. Әлі де түгендеу жұмыстары жүріп жатыр. Қазір сол мал егелерінің бұл жерде тірі қалған малдарын бәрі анықтау, ветеринарлық мал есебі тұратын базадан есебінен алып, ары қарап түгендеу жұмысын есебін шығарып барып, үнекен акт толтырып, біздің міндетіміз ауданға ұсыну. Ауданнан ары қарап аудандық ветеринарлық инспекция бар, басқа бар, олар ары қарап жұмыс жүргізеді. Енді ауыл халқы алдағы уақыттың еншісінде атқарылуы тиіс тірлікті ойлап алаңдап отыр. Себебі әр қайсының шығыны шаш етектен, сондықтан комиссия өкілдері тиісті сараптаманы дәл жүргізіп, нақ шешімін шығарса екен дейді. Түркістан облысынан Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, хабар 24.